Бұл Ақтөбеде 19 жағажай іске қосылады. Суға түсу аумақтары өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Сондықтан ондағы сақтық шараларын да арттыру қажет дейді құтқарушылар. Осыған сәйкес сүңгуірлер мамыр айында су айдындарының түбін тексеру жұмыстарын жүргізеді. Өткен жылы карантиндік шектеулер бола тұра адамдар суға түсуді тоқтатқан жоқ. Әсіресе тыйым салынған аумақтарда шомылатындар көп. Салдарынан түрлі жазатайым оқиға болды. 14 ақтөбелік суға кетіп көз жұмды. Егер де статистикаға сүйенсек, адамдардың өлімі көбінесе сағат 15:00-ден 20:00-ге дейін болады. Бұл уақытта демалушылар ағыны айтарлықтай арттырады. Егер суға бату себептері туралы айтатын болсақ, онда бұл жағдайда жүзе алмайтын және шомушылардың өздерін абайсыздығы, ересектердің байқаусыздығына және балалардың қараусыз қалдыру және тыйым салынған орындарға суға түсу, мас күйінде суға түсу. Биыл су деңгейі жылдағыдан жоғары, сондықтан рейдтік тексеру жұмыстары да жиі жүргізіледі. Оған қоса оқушыларға суға түсу ережесі мен қауіпсіздік шараларын сақтауды үйрету үшін мектептерде арнайы жиналыстар өтуі тиіс. Балаларға қосымша ақпарат беру қазіргі талап болып табылады. Сондықтан оқушыларға, балаларға тағы да осы сабақтарды жүргізу арқылы жаз мезгілінде, каникул кезінде балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді біз осы бағытта жұмыс жүргізуіміз қажет. Өткен оқу жылында қала көлемінде су қоймаларында, өзен көлдерде балалардың судағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қала мектептерінің алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәнінің мұғалімдері, сонымен қатар дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері кезекшілік ұйымдастырылған болатын. Енді осы жұмыс биыл да жалғасатын болады. 2021 жылы 126 хаттама толтырылып отыр. Осы хаттамада ата-аналарға өздерінің балаларының су қоймаларында өздерінің қадағалауынсыз балаларды жіберу тарапынан ескертулер берілді. Сонымен қатар Ақтөбе қаласы полиция басқармасы полиция соғының инспекторлары мен жас балалардың терезеден құлауына байланысты жазатайым оқиғалардың алдын алу мақсатында көп қабатты үйлердің аулаларында төтенше жағдайлар басқармасымен бірлесе отырып түсіндірме жұмыстары жүргіздік. Мамандар жағажайдағы жазатайым жайттан сақтануды қаперге салды. Райгүл Еншібай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.